Қымбатты достар, жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Барлығымызға Қазақстанда не жетіспейді, соны тілеймін. Ол шындық пен әділдік. Қазір жұрттың еңбек ақысы 100 мың теңгеге деген жетпей тұрғанда, Қазақстанда орташа еңбек ақы 500 мың теңге дегенді айтқан Назарбаев өтірікші. Қазір елде 3 миллион азаматтар жұмыссыз жүргенде, бар жоғы 400 мың ғана жұмыссыздар бар деген билік өтірікші. Қазір Қазақстан дамымай қалып қойған және миллиондаған адамдар күн көріске қаржы таппай жүргенде, алдыңғы қатарлы 30 елдің қатарына кіреміз деген Назарбаев өтірікші. Режимнің айтқан өтірігінде шек жоқ. Қазір біздің елде шындық жоқ. Шындық болмағандықтан әділік те жоқ. Қымбатты достар, алдымыздағы жаңа жылда шындық пен әділдікке қол жеткізейік. Ол үшін бәріміз бас біріктіріп, Назарбаевтың режимін ауыстыруымыз қажет. Осы өзгерісті жаңа жылда жасаймыз. Алға Қазақстан! Жаңа жыл құтты болсын!